Ақтөбе облысында 3000-ға жуық жүк көлігі қаңтарылып тұр. Жүргізушілердің айтуынша, олардың жүре алмай тұрғанына 5 күн болған. Жол тазаланбаған, техникалар жоқ, қазақта жолдың тамақ жоқ, мына жерде қиналып отырмыз. Солярымыз да бітіп отыр. Біраз адамдардың да заттары бұзылып отыр, ана холодильниктегі товарлары. Білмеймін ғой, бір жағдай жасасын да, ешқандай көмек көрсетіліп отқан жоқ. Өңірде кешеден бері қар аралас жаңбыр жауып, көктайғақ, жолдар жабылды. Ақтөбе мен Қарабұтақ арасындағы көліктердің тізбегі 60 шақырымға дейін созылған. Қазір таңда міне суы қар жауып тұр. Сол себепті барлығы жерде учаске бойынша тайғақтық бар. Соның кесірінен кейін көп жерлерде үлкен жүк көліктері ауыр қиналып жүріп жатыр. Тұрып қалғандары бар. Соның барлығына қазір көмек көрсетіп шығару жұмыстары жүргізіп жатырмыз. КДМ құм шашу жұмыстары және погрузчик тартып шығару жұмыстары. Және арасында әлінге дейін бұзылып тұрған жүк көліктері бар. Шамамен 50 шақты. Оларға да барып қандай көмек қажет болған жағдайда сүйреуге, көмектесуге ұсыныстарымызды беріп жатырмыз.